Сәлем, достар, бұл ревью біз бастаймыз. Әдетте әншілер бағалы брендтерді таңдап, тапсырыспен тігілген киімді ғана киеді деп ойлайтын көпшілік. Бұл жолы жұлдыздар қарапайым халықтың санасына сіңген стереотипті бұзды. Сән жәрмеңкесінде саудаласып, тіпті тауардың құнын түсіруді талап еткен танымалдар да бар. Алматы Pop-up Store оңтүстік астанамыздағы ең ауқымды сән жәрмеңкесі. Ашық аспан астында ұйымдастырылған шарада дизайнерлердің топтамалары қолжетімді бағамен сатылымға шығарылған. Алайда бұл жаңалық жұлдыздардың құлағына майдай жақсы керекті. Олар бренд киімдерді қалаған сомада алу үшін сауда алаңына қарай ағылды. Сән жәрмеңкесіне желдей ұшып жеткендердің бірі Данияр Өтеген. Ринг олғаншы, модель әрі дизайнер. Аяз Шалқар ұсынған су жаңа топтаманың алғашқы тұтынушысы. Аралас коллекцияның бірі ерлерге және қыздарға арналған. Соның алғашқы клиенттерінің бірі болып, мен болғым келеді. Сондықтан осы керемет футболканы және басқа киімдерін қазір киіп көретін боламын. Сондай ақ бұл шараға асылдық арулар да асыға келгендерін айтады. Шетелдіктердің саудаласу тәсілін мықтап меңгерген сылқымдар қолжетімді бағаға бірнеше киімді сатып алған. Біз өзіміз байқағанда шетелде саудаласқан клиентті сатушылар жақсы көреді. Олар жаңағыдай сауда мәдениетін білетін адамдар деп есептейді. Бізде әрине ондай стереотип қалыптаспаған, бірақ әрине көрген затымыз ұнаса, саудаласып, жаңағыдай екі зат алса мүмкін кішкене жеңілдік жасайсыз дегендей бізде де ұсыныстар болады әрине. Pop-up Store жобасының жетекшісі Аян Бірбаев саудаласуда алдына жан салмайтын көрінеді. Тіпті қалаған киімін қалтасына қолайлы бағада алудың хас шебері болып шықты. Мен 500 теңге болсын саудаласам. Неге екенін білмеймін. Ал 3,5 дейді, 3-ке бере саш, досым ау, бере саш, алып кетейік деген сияқты. Жоқ, 3300 дейді. Я говорю, сұратқан 200 ақ теңге ма? Осында жаңағы қарым-қатынаста болу мен үшін өте қызықты, маған көңілім көтереді, сондықтан да мен әрқашан да саудаласам. Отандық жұлдыздардың қызығушылығын оятқан жәрмеңке алдағы уақытта да жалғасын таппақ.